Мысырда ресейлік ұшақтың апатқа ұшыраған орнында қара жәшік табылды. Өздігіне жазатын құрал сараптамаға жіберілген. Ал қайғылы оқиға болған жерге Ресей Федерациясының төтенше жағдайлар министрлігінің мамандары келіп жетті. Мұнда лайнер апатының салдарын жою үшін бас аяғы 83 адам жөнелтілген. Еске сала кетейік, кеше Мысырдың Шарм-эш-Шейх әуежайынан Санкт-Петербургке бет алған ресейлік ұшақ апатқа ұшыраған болатын. Оның бортында отырған 224 адамның барлығы да қаза тапқан. Қайғылы оқиғаға байланысты Ресей билігі бүгінгі күнді аза тұту күні деп жариялады. Елдің барлығы аумағында мемлекеттік тулар төмен түсіріледі.